Армысыз қадірлі көрермен, Жетісу арнасының эфирінде карантин хабары. Бүгінгі онлайн сұхбаттағы қонағымыз дәстүрлі әнші, Жетісудың жезтаңдай әншісі деп айтайын, Төлеутай Серіков. Төлеутай мырза, ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Қалдарыңыз қалай? Шүкір Аллаға деп аман есен. Мынау үнемі сахнадан көретін Төлеутайды бүгін шеберханадан көріп таң болып тұрмын. Бұл мынау карантинде басталған кәсіп пе қалай өзі? Бұл енді нақтылы карантинде басталған шаруа деп айта алмаймын. Бұған дейін де әкемнің домбыраларын қайттан қалпына келтіру жұмыстарын осы шеберханада жасадым. Содан кейін міне өзім ұстап жүрген домбыра 97 жылы жасалған болатын, мына шанағы ғана қалғаннан кейін мойнын, бет тақтайын бәрін осы жерде Тілеш ағаның ақыл кеңесімен келіп жасағанбыз. 4-5 күндей болды. Шанағының өзін осы ойғанға бір 4 күндей кетті. Ағашы қайсы? Мына ағашы үйеңкі. Бетіне жаңғақтан салдық. Басына қайыннан салдық. Бәрекелді. Тілеш ағамызға да сәлем беріп қояйық. Ассалаумағалейкум аға. Істеріңізге береке берсін. Аллаға қалай? Жақсы, аман есен, тәуба. Енді төке, шеберханада жүрсіз. Жұмыс қайда қалды? Бұл жұмыстан тыс уақытта. Жұмыстан тыс уақытта өзімнің бір сүйіп, жақсы көріп жасайтын жұмыстарымның бірі. Шеберханаға келіп кішкене ағаш оңған жаңқасының иісінің өзі бір керемет бар. Арасында өсіп келіп, кегезде болмаса көмектесіп, я болмаса бір өзінің бір шаруаларым болса, осы жерде бір жонып жаңып қалып кететін әдетім бар. Қазір енді андағы қолыңыздағы домбыраның қай жеріне келдіңіз? Несін жасап жатсыз? Қазір мен мойнын жұқартып жатырмын. Кеше кеткен болатынмын, мойнын желіндеп кеткен болатынмын. Енді қазір міне мойна бір белгілі бір деңгейге жеткізу үшін қазір жұқартып жатырмын. Бұл негізі қызымен жасап жатыр. Ал енді мынау сатылымға шығатын домбыраны да сіз жасап жатырсыз ба? Домбыра сатқан күніңіз бар ма өз? Жоқ, жоқ, жоқ. Мен бір қалай тапсырыс бойынша бір домбыра жасайтын адам емеспін. Мен өзімнің қызығушылығыма ғана, ямаса өзімнің қажеттілігімді өтеу үшін ғана содан кейін өзімнің бір ішімдегі осы ағашпен жұмыс жасау деген бір қызығушылығым бар. Соны кішкене бір арасында басып қоюға ғана жұмыс жасап келдім осы жерге. Ай, бәрекелді. Ал енді мынау филармониядан сізді кетіп қалды деп естіп жатырмыз. Не себеп болды? Енді филармонияға да жастар келу керек. Бір жағынан мен қазір Қанабек Байсейітов атындағы саз колледжінде сабақ беріп жатқаннан кейін екі жаққа бірдей үлгеру мүмкін емес. Ол жақта гастроль көп болады, филармонияның гастролі. Сондықтан екі жаққа үлгеру мүмкін емес. Қиындау мүмкін болғанның өзінде де. Сондықтан енді бір жақты ғана жұмыс істейін деген ойым болды. Менің енді бұрын ата кәсібіміз, жалпы атадан балаға беріліп келе жатқан кәсіптің бәрі бізде ұстаздық. Ұстаздықты да жақсы көремін, ұстаздық етуді де. Бірақ енді мен филармониядан кетті деген менде сахнадан кеткен жоқпын. Әй, бәрекелді. Үлкен жобаларға, концерттерге шақырып тұрады, барып қатысып кеттім. Ай, бәрекелді. Енді мына шеберхананың ішіне бір әр берейік, сән берейік, ән берейік дегендей ғой. Көрермендерімізге бір әу деп әніңізді айтып қойып, ары қарай жұмысыңызды жалғастыра берсеңіз қалай болады? Жарайды. Қапездің дүние деген әнін орындап берейін. Бірақ енді мына жерде акустика басқаша. Иә. Үлкен концерттік зал, я болмаса студия емес. Қапездің әні.
Apalak çalp etedi iş arbasını da. Kimin iş okkan günü bargasını da. Dost bolup kas kalganın sakta buday. Kaskır da kas kılmayday. Dünyay şulgasına. Ah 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 tuğay keng su aral. Burda merkü aydında. Şüsse kürdün gürkü Keyberi bugün katı yerden araz Ergin son bozulmasın Dünya yerden serdi Kaskırda kas kalmayday şuldasına Olmasa bir aramda öz basını day Çer bitin kopan daptap gitsin miydi Tübünün özün ağar dünya yarına Ah oh, ah toğay keng su aral Orta merkü aydında kuş üsse kürdün gürkü Keyberi bugün katı yerden araz Ergin son boz olmasın Dünya yerden serdi Ay barakelda Rahmet Körermендерimiz üçin endi keşirim sırayık baylanısımız kişkene naşarlaw bolup tur sebebi bul jer tölede bolgandıktan solay bolup turgan şıgar dep topşulap oturmuz Karantindegi Saktık şaraları kalay jürüp atır özü. Jertölede saktanıp atırsız mı? Jertölede kamal bap so jürde saktanıp atırsız mı? Kalay istep atırsız? Ya yani bu jürde köpşilik bar jürge köp barmayız. Azır öz bilesizdir. Kazak'ın bir köpşilik jinalatın jürleri Koytumalar koy, onun gari kazır değildi. Bir oturan yerde kazır adamdığa ne görüyoruz, şu adamdan asıl olup oturan yerde. Biz de kazır Şebetkana'da şu adam diyoruz. Elize bir Dombra izlet gelgen adamlar bulatı olsa bir adam barıp çeke sözcüsü, olsun da meseleler. Başka da sağlık taraları Dar dermek ya masa bir antiseptik degen narsani müddet türde kullanamız. Ha endi bu şeberxanalaryñızda dombradan özge ne jasap jatsızlar? Qanday aspap pa? Idıs ayaq, dünye. Bu şeberxanada endi aspap baza jasalıp jatır. Arasında qobız aspabı Oğlum biraz daha biraz neyle yasalatın, bunlar ağaçtan, o da ne gelir. Bırak endi bu aspaplarda, bu aspaplarda benim hiç kandı katsın. Men, siz de osının bärin oyup yasap jatır eken demeyim mi? Siz tek kana dombra siyakты ғой. Men tek kana özümnің қызығушылығыма байланысты, өзіме керек болған жағдайда ғана осы жерге келіп жұмыс жасап кеттім. Егесе бір осында бір тамаша композициялар бар мына қобыз бен домбыраны. Ай бәрекелді, тамаша әдемі екен. Қолдарыңызға дерт бермесін. Осы жерде төге сізді де пайдаланып Тілеш ағамды жақындап қалған екен, сұхбатқа тартып жіберейінші Тілеш аға. Мынау біз білетін әнші Төлеутайдың ағаш оюдағы шеберлігі қалай, қандай баға бересіз?
Енді Төретай енді бұлай бауыр болып келеді маған. Біз енді шыбарталықтарымыз ғой. Бауыр досқа қарамаңыз, анығын айтыңыз. Бұл енді Төретайдың әншілігімен қоса саятшылығы және мына ағаш жону шеберлігі бар. Ол саятшылық деген енді аңаулау ғой. Сон алғаш келіп домбырасынан кейін ана мылтықтың дүмбісі дейді ғой мына. Сол жарылы кетіп, соны жасап өзі осы жерден біраз масықтанып, одан кейін өткен былтыр әкесінің домбырасын жасады, реставрация жасады. Енді міне қызын арнап домбыра жасап жатыр. Сол сұрап біліп, білмеген жерін көрсетіп жатырмыз. Жалпы 8 қырлы бір сырлы жігіт қой. Ай, бәрекелді. Тоғатерін айттыңыз, ия. Сіздің мынау мақтауыңызға ұялып қашып кетті ме, төкең қай жаққа кетті өзі? Төке, келіңіз. Төке, жаңа саятшылығыңызды, аңшылығыңызды білеміз. Мынау қансонар қалай болды биыл? Шықтыңыз ба? Биыл қансонар жақсы болды. Я жігіттерімен жиналып, шығып қайттып, жолдамасын алып, әр аңның басына ақшасын төлеп деген сияқты. Заңды болса мәнді болады ғой. Иә, әрине. Осы шеберханаға келіп, енді бір ағаштан бір бұйым жасауым. Біріншіден маған ақыл айтатын адам бар. Екіншіден осы жерде аспаптар бар, құрал сайман бар, толығымен. Осы нәрселерді пайдаланып деп жасайды. Тамаша. Енді мынау алдағы уақытта осы мына карантиннің арқасында көп азаматтар өзіне кәсіп ашып жатыр, басқа бір іске бет бұрып жатыр деген сияқты. Алдағы уақытта өзімде бір шеберхана ашсам деген ой жоқ па? Әзірге ондай ой жоқ. Бірақ енді мен қазір көп қабатты үйде тұрып жатқаннан кейін ешқандай мүмкіндігі жоқ. Сауаттамына жер үй салып жатырмын, осы жер үйді салып бітіргеннен кейін мүмкін сол жақта болып қалатын шығар дегенмен. Бірақ бәрібір де менің қасымда бір ақылшы адам жүру керек тілеш аға сияқты. Төке, бұл кісі де көршіп апаратын сияқты. Өйткені жолдың екі жағынан екеуміз де үй салып жатырмыз. Иә, тезірек қоныс тойын тойлаңыздар. Тілекшіміз. Әмин, әмин. Жаңа Шұбартау деп қалды, туған жерге қаншалықты ат басын бұрып отырсыз мына жағдайда? Қашан бардыңыз соңғы рет? Ол жақтағы ел аман ба? Соңғы рет былтыр күзде барған, содан әлі барған жоқпын. Ел жұрттың енді амандық саулығын тек қана осы телефон арқылы, байланыс құралдары арқылы ғана біліп отырмыз. Енді бір барып келетіндей уақыт болды, бірақ енді қазір Шығыс Қазақстан жақ әрі бері өтуге тыйым салып жатыр. Соған орай ешқайда ауыл жаққа қарай бара алмай жатырмыз. Шәкірттердің бет алысы қалай? Қазіргі мына қазақтың аспабына, оның әніне, жырына деген қызығушылығы қалай жастардың? Осы карантин басталғалы біздің колледждегі балалардың көбісі домбыраның қазаққа қаншалықты керек екенін, соның бәрін жете түсініп жатқан сияқты. Қазір енді қызығушылығы мол. Кей кезде жаңағы қолына домбыра ұстай алмайды, мен бір ән айтып үйренсем деген сондай бір тілекпен келетін балалар болады. Соның бәріне домбыраны үйретіп, әннің жаңағы мән мазмұнын, тарихын шама келгенше қолымыздағы бар үйретіп жатырмыз. Балалардың бет алысы жаман емес. Былтыр осы көктемде алғашқы түлектерін ұшырған болатын. Біздің бөлім алғашқы түлектерін қанаттандырып шықты. Жақсы оқу орындарына барып жатыр, кейбірі жұмысқа орналасып жатыр. Осындай жағдай. Дәстүрлі ән бөлімі шығар сіздікі? Иә. Жетісу өлкесінің жаңағы дәстүрлі әншілері мектебін қалыптастырған біздің өнерпаздар қаншалықты дәріптеледі? Қаншалықты насихаттайсыздар? Ол жөнінде қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр айта кетсеңіз? Бізде дәстүрлі ән бөліміне ашылғалы Абылай ағамыз бастап ашқан болатын. Соның айналасына біраз әншілерді топтастырып жинап жатыр.
Hazır mına Jetsu'nun әншілік дәстүріне байланысты Ләззат Жанаманова біраз сабақ беріп кеткен болатын. Одан кейін мына Абылай ағамыз бастап сабақ беріп жатыр. Әділхан Қылышханұлы да өзінің жаңағы Jetsu'дағы айтылмай жүрген бір әндерді үйретіп жатады. Бейбіт Мұсаев бауырымыз бар, Құралай Шаяхметова қарындасымыз бар, Сая Есенгелдиева бар. Бұлардың бәрі Jetsu'дың әндерінің жілігін шағып майын ішкен өнерпаздар. Енді бұл жерде көбінесе Талдықорғаннан келдім десең болса, Дәнештің әнін айтасың деп жатады. Сондықтан да балаларға баса үйрететін әндеріміз осы Дәнештің әндері. Сүйінбай Жандылдан Бейбіт Мұсаев үйретіп жатады. Одан кейін енді арқаның әнін білесің бе деп сұрап қалған жағдайда арқаның әнін де білмесін деп, білмей қалмасын деп біз де жаңағы арқаның әндерін үйретіп жатамыз. Барлық мектептің бүкіл қасиетін бойына дарытып жатыр екенсіздер біздің өңірдің жас буынына. Арқаның әндерінің, арқа мектебін білеміз кішкене мынау кең тынысты біздің Жетісуға қарағанда. Сол енді арқадан бір әнін салып жібермейсіз ба енді? Ән тыңдай отырайық. Ой, бәрекелді. Ал кеттік. Домбыра күйге келер бұрау менен келмейді сөз жүйесі құрау менен. Өлінген бәшешікте қайран жаста келмейдің аха. Келгенде осынау жасқа кәрлік шеңіп секілдің аха. Ақ тастыра күркілдеймін ғай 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 ғай. Ауыл сусарын бір бастай жүрмін балы жер бастай жиын тойдың ішінде ән салу үшін осылай ғай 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 Отыз бен қырық бестің арасындай боп жүрдің аха. Сөзің ортақ кәрі жасқа гай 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 гай. Ауыл тосарын бір баспай жүрмін бала жер баспай жиын тойдың ішінде салу үшін осылай гай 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 Төрт мамының шері күмін үш іздің алқыстаған тұйғынымын. Бас демес, аяқ демес осы күнде Мұқтаның аха. Шолан сағақты құрымын ғай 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 Ай, бәрекелді. Рахмет, өнеріңіз өрге жүзе берсін, өніңіз талмасын. Төке, осы Төлеутай баламыздан біздің баламыз бір ән үйренсе екен, осы арқа мектебінен, Жетісу мектебінен біраз тәлім тәрбие алса екен деген көрермендеріміз болатын шығар.
Onda ya azamattar sizde kaydan tabadı? Siz özünüzün jeke kursunuzu açtınız mı? Jok jañağa öner mektebine barıp sizden tälim alu kerek pa? Jolu kalay bunun? Mümkündük bar ma? Aha. Ya, yeah. Jerde jeke bir kursumdu açıp, jeke sabah berip jatkan eşkanday, mende birincisinde mümkündük de jok, ikinciden waqıt da jok. Men tek kana bolsa, Qanabek Baysaitov atındagı Saz Kolejinde gana sabah berip jatırım. Endi keyinirek bir balalarımızda osunday bir tälim alsın, dasturlu ән öğrensin desek, osı bizdin Qanabek Baysaitov atındagı Saz Kolejinin dasturlandırma bölümüne kelüülerine tabdan koladı. Bärekelde. Әрине біздің қазақтың әндерінде қазақтың сөздерінің мәйегі маңызының бәрі осы қазақтың әнінде жатыр. Тарихы да осы дәстүрлі әнмен байланысқан. Сондықтан да балаларыңыз болатын болса өнерге жақын келіп міндетті түрде осы қазақтың әнін үйренсін деген. Қолыңызға қазір қызыңыздың домбырасын алып өзіңіз кішкене жасап жатқан екенсіз. Үйдегі балапандардың осы домбыраны үйретіп, өзіңіз басы қасында жүргеннен кейін болды ма? Жоқ, бұл жаңағы өздерінің жеке қызығушылығынан оянған нәрсе ме? Енді менде балаларымның бәрі қыз балалар. Иә. Қазақта айтады ғой, биеден балада туады, бұлада туады деп. Сондықтан енді барлығының жаңағы дәстүрленге деген қызығушылығы бар деп айта алмаймын. Бірақ өнерге деген, қол өнерге деген қызығушылықтары бар. Соның ішінде ұл болсын деген қызым осы 5 жастан бастап домбыра үйренген болатын. Осы домбырамен біраз дәстүрлі ән конкурстарына қатысып, біраз өзінің өнерін көрсетті. Карантинге байланысты қазір сабағы тоқтап жатыр. Сондықтан Осы қызыма деп арнап жасап жатқан домбырам. Өйткені кезінде де әкеміз осы бізге арнап домбыра жасаған болатын. Біз сол әкемізден көргеніміз. Бірақ енді мәжбүрлі түрде сен үйренуің керексің, сен білуің керексің деп ешқайсысына мәжбүрлігім жоқ. Тек қана осы жол болсын қызымыз өзінің қызығушылығы, өзінің қанындағы бар нәрсе. Осы дәстүрден деген өзінің бір қызығушылығын көрсетіп жатыр. Соған байланысты жасап жатқан домбыра бар. Ал енді қызымның да өзінің ұстазы бар. Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері Сая Есенгелдинова өзіне шәкірт алып, жеке сабақ береді. Бұл жаңағы бір мектепке барып оқымайды, өздері жеке дайындалады. Сол себепті қазір карантинге байланысты сабақтар тоқтап жатыр. Үйдегі жеңгейдің жағдайы қалай? Көрермендеріміз үшін жаңағы үйдегі балапандарыңыз айта кетіңіз. Неше қызыңыз бар? Мектеп қабырғасында ма? Енді менде 5 қызым бар. Үлкені Динара 10-шы класта оқиды. 20-шы лицейде. Одан кейін 7-шы класта оқитын Аймен деген қызым бар. Ол да жаңағы дарынды балаларға арналған 20-шы лицейде оқиды. Одан кейін 5-шы класта оқитын Еркеназ деген қызым бар. Ол да 20-шы лицейде оқиды, дарынды балаларға арналған. Одан кейін қызым 4-шы қызым болды. Ол болсын. Ломоносов атындағы нөмірі 5-ші мектепте сабақ оқып жатыр. Қосымша осы домбырамен айналысады. Одан кейінгі кішкентайымыз Дәмелі. Қазір 3 жаста. Жеңгелеріңіз Жұбайымыз. Осы бала тәрбиесімен ғана айналысады. Өйткені балалардың сабаққа барып келуі бар, олардың жаңағы күтімі бар деген сияқты. Осы балалардың тек қана осы күтімімен айналысып жатыр. Алла бұйырса бір ат ұстар дүниеге келсін деген тілек айтайық, төге. Иә, сол күнге жетіп, соның қуанышын тойлап, дастарханда ән жырымызды айтып отыру күнге жеткізсін. Бүгін бізге мынау сұхбатымызға уақыт тауып, жертөледегі шеберхананың ішінен болса да біз сіздерге сұхбат береміз, бір сырақтар арайық, сырласайық деген
ağalık, ak beyliğinizge alğısımızı bildiremiz. Jetsu telearnasının ujumına kabız tileyimiz. Önemli olsa dastırlı önerde Kazak'tın salt dastırın, Kazak'tın bolmuş bitimin önemli olsa telediyalar birinden nasihatta yürek. Cumhurlarınız cemisli olsun. Aytkanınız gelsin. Yeni buna körülmenlerimizge de saktık şaraları jönünde bir akıl gengesinizde ayta getiniz. Jılı lebiziniz bolsa körülmenlerge. Şimdi bu yılda şıl köbüsüne oğay tigin jok. Zatın turistlerinden, çakın ağayınlarımızdan ayrılıp jatırmız. Birine barıp birine baralma jatırmız. Köp jinalıqa bolma etkip jatır. Osu sebepkinin, osu sattı paydalan, jakınlarından ayrılan ağayınlarda oğaylaştın gerek. Yerkenizler sabırlı oğunuzu. Degenin de osu kıyın sattın aman esen şılıp, bu üstüne bozdurgalaydın, bozdurgayın cumhurtalaydın, zaman kaşı tektirin ettiğiniz, saktıkları, saktık şaralarını taksılıp saktık. Özümüzden ülken sağlığımızda, özümüzden amandığımızda soğuk kılmızı değil. Rahmet ilkün. Kaşanda jaksı günlerde yüzösüyük döke. Aman bolunuz. Amin amin. Келеси кездескенче. Аман болуңуздар, сау болуңуздар. Үлкен рахмет. Аман бол. Бүгүнче болса, кадырлуу көрөрмөн, мен сиздер менен келеси кабарга дейин коштосамын. Жакыныңызга жанашып болуңуз.